Вашингтоннан 1,5 минут ақш Трампқа дейін де Гренландияны сатып алғысы келген, алайда Дания бірнеше рет бетін қайтарған. 1867 жыл ақш Ресей империясының Алясканы сатып алды, сол кезде Гренландияға көз тіге бастайды. 1910 жыл ұзақ ойланған ақш айлаға көшеді. Қазіргі Филиппин құрамына кіретін Минданау аралын Гренландия мен Вирджин аралдарына айырбастап алғысы келеді. Бірақ жылы жақтағы жер үшін мұз құрсауындағы алып аралды Дания бермей қояды. 1917 жыл Бірінші дүниежүзілік соғыс Еуропада қыза түскен, біреу тойға айналғанда, біреу қойға айналады демекші. Сол сәтті пайдаланып Германияның жолын кесеміз деп, президент Вильсон Даниядан Вирджин аралдарын 25 миллион долларға сатып алады. Сатып алады да болды деп, Данияның ресми аумағын Гренландиямен қосып мойындайды. Дания бұдан былай жер сатпаспыз деп отырғанда Екінші дүниежүзілік соғыс басталып кетеді. Копенгаген фашистік Германияның қол астында қалады. Алыстағы Гренландияға ол кезде Вашингтон бас көз болады. Әскери базалар салады, бірақ соғыс аяқталған соң Дания есін жиып аралға өз билігін қайта жүргізеді. 1946 жыл көп күттірмей президент Труман құпия түрде Данияға хат жолдап, Гренландияны 100 миллион долларға сатып алғысы келетінін айтады. Дания тағы да қырсығып, ол кезде де аралда сатпайтынын мәлімдейді, бірақ ақштың әскери тұрғыда аралда емін-еркін қала беруіне рұқсат береді. Сөйтіп, НАТО құрылып, қырғи-қабақ соғыс жылдары өтіп, Кеңес одағы ыдырап, құлаған соң солтүстіктен келетін қауіп азайып, Гренландияға қызығушылық төмендеп кетеді. Бірақ Қытайдың қарқын артқанда, ақш тағы да дабылғаға бастайды. Копенгаген Бейжіңнің жолын қанша кессе де дәл Трамптың кезегі келгенде, Ақ үй аралды сатып алу идеясын 2019-да бірінші рет, 2025-те екінші рет қайта көтереді. Содан бері міне әлі жүр. Қалай ойлайсыз? ақш президенті бұл жолы Гренландияны сатып ала ма, әлде басып ала ма?